Оның бір қызы бар, күйеу ұл таппадың деп кінәлап кетіп қалған. Осы бір қызды көтердім де, бұдан кейін вообще көтере алмай қалдым. Алайда біраз уақыт өткен соң, тағдыр оған ұлда сыйлады. Асырап алдым деуге аузым бармайды мен. Өзімнің көп кеткен асырап алдым деп айтпайды. Барлық жерде немеремді, өзімнің ұлым. Бірақ сол ұлдың құжаттары дұрыс болмай тұр. Мен бірақ нәрседен қорқатын, көп жерде баланы заңсыз асырап отырсың, баланы үйде отырсың, ертең үкімет бәрі алып қояды дегеннен кейін қорқып, еш жерге барған емес. Оны заңдастыру үшін қандай қарекет жасау керек? Үкіметтің жұмысы жоқ өзімде. Анау-мынау ауруым жоқ осы. Бірақ давление деген пайда болды. Бүгін ақ кетеді, ертең ақ кетеді. Үреймен отырдым ғой, 6 жыл әлі үрейдемін ғой. Қай күні баламды жұлып алып кетеді. Бұл баласы мен өмір сүре алмаймын. Оны бүкіл ел біледі. Ол бала менсіз өмір сүре алмайды. Әжетхананың алдында тұрамын ба, апалап қасымда тұрады. Қашан шығасың, қашан. Мектепке барып тастаймын, апай мектепте күтіп отырамын. Шығып сыртта жүремін бағы уақыт өткенше. Звондап барады, әке осындай жұмыс болып жатыр, сораға жүгіріп барып келемін. Білмеймін, бұл баласы өмірінде елестете алмаймын. Баладан айырылып, бүгін айырылсам, одан әрі өмірімде жоқ көп болды. Баласыз бір сәт отыра алмаймын мен. Өмірге келген әр бала өзімен бірге жаңа әлем, жаңа тағдыр, жаңа үміт алып келеді. Біздің кейіпкеріміздің сол әлемінде бәрі бар, тек туған ата-анасы жоқ. Туған ата-анасы болмағанмен бауырына басқан анасы бар. Бірақ сол анасының өмірі қорқынышпен өтіп жатыр. Ол қорқыныштан құтылу үшін қандай қарекет ету керек? Армағайын ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Сөйлеп отырған Фатима Бейсенова дейтін әпкеміз, 50 жаста, Жамбыл облысы, Сарысу ауданы, Жаңатас қаласының тұрғыны бар. Бір қызы бар, қызы Гүлнәр, Гүлнәр Бейсенова. Хабарымызға арнайы келді. Жаңатаста тұрасыздар ма? Жаңатаста тұрамыз, Сарысу ауданы, Жаңатас қаласы. Сіздің анаңыз? Менің анам Бейсенова Фатима, осы баланы бауырына басып, жаңа қыз өзі әке шешесі де қабылдамады баланы, басқа қабылдамады баланы, қайға апаратын білмегеннен кейін мен айттым, біз кеп берсең баланы біз бағып асырасақ деп. Яғни менің түсінгенім, сіздің құрбыңыздың аяғы ауыр болып қалған. Алданып қалды, бір жігітпен жүрген. Бір жігітпен жүріп алданып қалған. Ол жігіт алмай кеткен. Алмай тастап кетті. Ата-анасы қабылдамаған. Қабылдаған жоқ. Қарсы болды. Қарсы болды. Содан кейін сол кішкентай сәбиді сіздің анаңызға әкеп берді. Әкеп берді. Міне осындай әңгіме. Енді сол баланың кейбір мәселелері шешілмей тұр. Баланы алатын алды Гүлнәрдің анасы Фатима апай. Бірақ өмірі қорқынышпен өтіп жатыр. Ән алып кете ме, мін алып кете ме, не болады, айырылып қалам ба деп сонда қорқынышпен өмір сүріп жатыр. Бауыр басып қалған баланыңыз сонда? Бауыр басып қалды ғой, оңай емес. 23 күннен басап алғаннан кейін баланы өз бауырына анасы ретінде басып отыр ғой. Түсінікті. Жақсы, сюжет көреміз. Ол жерде Жаңатас аэродромында босанды қыз 24-ші не күні, апрель күні. Сонымен алып кеткен өзінің ауылына. Сөйтті дағы 23 күннен кейін уже жағдай болмады қарайтын балаға. Өзінің басында баспана болмағасын, ол белгілі. Жеке құжаты жоқ, еш жерге тіркеле алмады. Сонымен алып келді маған. Бәкке осындай жағдай болып отыр. Енді үйіндегілерді айтқан шығар, дедім ғой, құртсаңда құрт баланды. Бұл көзі қимады, өз ішінен шыққан шұбар жылан ғой, не дегенмін. Сонымен маған ақ келді, мен ақ қалдым баланы. Бірақ басында қорқақтадым, оны кәйтіп асыраймын, кәйтіп бағам. Кейін таза қажет керек, өзіме де бала керек болған. Сосын айттым, мен бәрі дедім ғой барғанда да бұл баланың несі не болады.
ең болмаса үйдің ананың нетін, жылуын сезініп өседі ғой бала. Сонымен өзіме серік қып ақып қалдым. Сонымен жаңа ал сайын садигіне бердім баланы. Орда 5 жасқа дейін болды. 5 жаста Абылайхан сентябрьде шықты. Абылайханға неге барып отырмын? Налявуға. Мен директордың алдында бір кіріп айтамын, мен жағдайым осындай осындай болып тұр. Ол кісі айтты, доверенсіз болмаса біз мектепке қабылдай алмаймыз деді. Сонымен доверенсіз алдырды мен шешесін жағдай. Доверенсіз қалай жасаттыңыз? Осы жерге нотариуске жасаттық. Через нотариус мектепке барып келу үшін бұрада не жазылған енді. Әрбір алып шығуыма мектепке бару болмай қасымда 29 құқым бар болып жазылған шығар бұда енді. Доверенсіз сол арқылы алды ғой енді мектепке. Мен бірақ нәрседен қорқатын көп жерде баланы заңсыз асырап отырсың, баланы үйде отырсың, ертең үкімет бәрі алып қояды дегеннен кейін қорқып, еш жерге барған емеспін. Асырап алдым деуге аузым бармайды мен. Өзімнікі болып кеткен асырап алдым деп айтпаймын. Барлық жерде немерем деймін. Өзімнің ұлым бұл. Ербол Батыр, сенің не дейді? Не деп атайды? Мама дейді. Мама дей ма? Мама дейді. Мамамды апа дейді. Апа дейді. Анау көрші көлең, басқа бір таныстар. Сен мама деген соң түсініп қап, басқаша түсініп қап жүрген жоқ па? Жоқ. Көрші көлең бәрі біледі ғой. Ау. Көрші көлең бәрін көз алдында өсіп жатқан бала ғой. Біледі ғой? Біледі ғой. Мхм. Бәрі бала қалай келді, қалай өсіп жатыр бәрін біледі. Бәрін біледі. Көз көздерімен көршілердің алдында өсіп жатқан бала. Ерболға сол енді қазір 6-дан асты ғой, иә? Осы апрельдің 24-і 6-ға толды. 6-ға толды. Туған анасы туралы айтасыңдар ма, айтпайсыңдар ма? Жоқ. Әлі бала болған айтқанын ол түсіне қоймайды ғой. Уақыт кейін өзін енді еститін шығар енді. Өседі, өскенге айтылатын әңгіме болды. Айтылмай алмайтын шығар. Ештеңе білмейді қазір. Қазір білмейді бала ғой, қазір қақтан ол. Түсінбейді тау, айтып түсіндірген. Жоқ, ана бір естідім ғой, анасымен араласып тұрады екенсіңдер деп. Жоқ, ол өзінің ана апатайы сияқты келіп тұрады, араласып тұрады. Басқана қарсы емеспін. А, келіп тұрады. Яғни биологиялық анасы үйге келіп тұрады. Келіп тұрады, оның қарсылығында жоқ, оның басында да айтқанбыз. Ол жаңағы балам деп бір еміреніп. Жоқ, балам деп еміренбейді. Өзін інісі ретінде қабылдайды. Інісі ретінде қабылдайды. Әлі құрбысыңдар ма, досыңдар ма? Құрбыдан да жақын болды ғой осы баланың арқасында. Жақын болып кеттіңдер. Иә. Біз туған анасының не үшін бас тартқанын айттық, қандай себеп болғанын да айттық, бірақ өз аузынан естейік деп, осы сұрақтарды қояйық деп Ерболдың биологиялық анасын іздеп бардық. Сюжет көреміз. Мындай бір сұрақ бар. Жалпы баланы тастауға не себеп, не түрткі болды? Мен бір жігітпен жүрген, одан соң екеуміз үйленеміз деп жүрген кезде ол кетіп қалды басқа жаққа. Сөйтіп мама қарсы болды маған. Тұрмысқа шықпай жатын үшін баға туасын деп. Сөйтіп осы қызыммен бір кафеде жұмыс істедім. Сөйтіп осы келіншек маған берші деп қоймайтын екі қалады кезімде. Кафеде сонда да істеп жүрдім, үйімді асыраймын деп құрстым. Сөйтіп берген балам. Алла тура ғой дедім, Алланың қолында бәрі, мен ешқашан алмаймын балам дедім. Өйткені тапқандық емес, баққандық дейді ғой. Сол кісіге басымды бердім, ырзашылығын берсе болды бұл кісілер дедім. Қазір Құдайға шүкір, өз баласын артық көріп отыр ғой. Не ішемін, не жеймін бәрін әперіп отыр. Рахмет бұл кісілерге, көп рахмет үлкеннен. Баланы Фатима апайға табыстауға беруге сіз дайынсыз ба? Әрине дайын. Мен оны ешқашан жоқ деп айтпаймын мен. Қай уақытта сұрасаңыз да иә деймін. Өйткені 6 жыл болды асырағанда. Бүгін мысалы 6-ға толып отыр. Биологиялық анасы күйеуге шығып кетті ғой, деймін? Тұрмысқа шықты, иә. Тұрмысқа шықты. Иә. Келіп тұрады. Келіп тұрады. Толық асырап алуға қарсылығым жоқ дейді. Қарсылығы жоқ дейді, өйткені өздері бағып жатыр. Өздері туған ата-анасындай болып кетті дейді. Не істеу керек мұндайда? Біз Жаңатас қаласының білім және бөлім бөліміне бардық. Сол қорғаншылық пен қамқоршылық
сол жерде органы бар, мамандардан сұрадық. Не істеу керек, қалай істеу керек, бас тарту қағазын алу керек па? Сюжет көреміз. Балаңыз ер болды. Фатима апайға сенім хатпен сенім өкілетінді бердіңіз, е? Енді алдағы уақытта жұмыс бабында сіз осы кісіге қамқоршылыққа келісіміңіз бересіз ба? Осы қазір қамқоршылық міндеттерін алып, сенімді өкілі болып, соған қамқор жасауға келсеңіз, е? Сіз баланы болашақта сол қамқоршылық бойынша барлық міндеттерімен алып, қарауға келісіміңіз бересіз ба? Өзіңіз қамқорлығыңызға алып, сол баланың тәрбие тәліміне, оқуына, барлығына? Бәріне өзім. Басында өзімнің мойныма алып алдым, енді өлмеймін. Я, сіз қазір сенім хатпен алып отырсыз ғой, енді қосымша қамқоршылыққа деп. Қамқоршылық және қорғаншылық бөлімінен келіп отыр, бірақ Алматы қаласынан, Алмасынан Алмагүл Өтешова. Әдетте жасау үшін тек анасы бас тарту керек? Иә? Нотариалды түрде ме, жоқ былай ауызша айтса болды ма? Жоқ, бұл жерде ауызша айтуға болмайды. Нотариалдық түрде 6 жыл бұрын бас тартқан қағазы бар деп айтып отыр ғой, құжаты бар деп. Ендігі қадам бұл кісінің енді біраз заң бұзушылықтар болып отырғандықтан қазір қамқоршылық орнатуға әрине болады, себебі баланың мүддесін қорғау барысында біз баланың бауыр басып қалғанын барлық жағдайларды жан-жақты қарастыра отырып осы қазіргі анасына беруге ешбір заң қайшы келмейді. Яғни бұған дейін қорқыныштары негізсіз, қорықпай ақ қойса да болатын еді, рәсімдеп алса болатын еді. Я, балаға қамқор болу оңай емес. Бірден бердім, мен алдым дегенмен мәселе бітпейді. Бірнеше құжат жинау керек. Әртүрлі есептерде жоқ деген, денсаулықтың бәрі дұрыс деген, сол жағы қалай болады деген оймен біз қарекет етіп көрдік. Сюжет көрейік. Мен қорғаншы болу үшін менен қандай құжаттар талап етіледі? Сізге керекті құжаттар ол сіздің ең бір жеке басыңыздың куәландырған құжатыңыз, қазақстан азаматы екеніңізді білдіреді. Сонымен қатар жұбайыңыз болған жағдайда жұбайыңыздың нотариалдық келісімі керек. Осы баланы қорғаншылыққа алу туралы. Үшінші, сонымен қатар сіздің және болған жұбайыңыз болған жерде жұбайыңыздың денсаулықтарыңыз туралы зерттеу анықтамалары. Оған жаңағы наркологта, психиатрда доучеттарында жалпы денсаулықтарыңызда учеттарда тұрмайтындықтарыңыз туралы медициналық анықтамаларды алып кіресіздер. Сонымен қатар некеде болсаңыз, неке куәліктің көшірмесі керек бұл жерде. Сосын жаңа баланың туу туралы куәліктің көшірмесі керек болады. Сонымен қатар жетінші, жаңа қорғаншылық алып отқан баланың ата-анасының келісімін алып осы құжаттарды жинайсыз. Өтініш жазасыз. Комиссия мүшесіне ертеңгі болатын, соған қандай құжаттар мен қандай талаптар мен. Біз сол комиссия отырысына жаңағы өтініш түскеннен кейін сізбен барып сіздің отбасыңыздың зерделеу актісін жасаймыз, сол құжаттар жинауға. Сонымен қатар жаңа сіздің соттылығы мен істегенде қағаздарыңызды аламыз. Және сіздердің бұл жердегі жаңа баланы қамқоршылыққа алғаннан кейін сіздердің табыс көздеріңіз міндетті түрде керек болады. Жұмыс орнының анықтамаларды жинаймыз. Сөйтіп құжаттардың бәрі комиссия отырысында зерделеніп қаралып шешім шығарылатын болады. Ол шешім қалай шығарылады? Шешім комиссия отырысының қорытынды және хаттама тәртіппен шығарылады. Ол кімге ұсынылады? Комиссия шешім шыққаннан кейін хаттамалар мен қорытындылар алынып және де жаңа сіздің жиналған құжаттардың бәрін зерделеп алып аудандық әкімшілікке ұсынылып аудан әкімінің шешімімен қаулы шығады. Қорғаншылық немесе қамқоршылық тағайындау. Егер комиссия оң қорытынды беретін болса. Осындай жағдай. Жаңа құжат жинауға кірістіңіздер ғой. Анаңыз не жұмыс істейді? Мам қазір жұмыссыз. Жұмыссыз болғанда жаңағы стройка нелер болатса, сояққа объеммен жұмыс істейді. Өзіңше? Өзімде сондай жұмыс істеймін объеммен. Ертең қиын болмай ма ол баланы бағу, қағу? Киімі бар дегендей, тамағы бар, сабағы бар, үйірмесі бар. Әр баланың өзінің несібесі бар. Маңдайына болады ғой, істейміз ғой, жұмыс істеп жатыр көзім. Әйтеуір аш қалмайды. Аш қалмайды. Жалаңаш жүрмейді. Жүрмейді.
қазіргі осы жастағы бала шағада не бар, ода да ол болашақта болады ғой, бала болғаннан кейін тырысамыз ғой. Түсінікті. Әрине, баланың тағдырына бұлай бейжай қарауға болмайды. Кімдер бұл адамдар, иә? Қандай ойлары бар деген сұрақ көрермендердің көкейінде тұруы да заңды. Біз мектепке бардық, мұғалімдерден сұрадық, көршілермен сөйлестік. Ол кісілер не дейді екен? Серікбай Ербол мектеп алды даярлық тобында оқиды. Мен сабақтарына қатысып көрдім. Оқу, жалпы оның оқушылармен қарым-қатынасы жақсы. Мінезі ауыр, бірақ қоңырау уақытысында мен арнайы көрдім өзім. Қоңырау уақытысында сыныптастармен толық араласып ойнап кетеді. Апасы күнделікті алып келеді, алып кетеді. Апасы менде өзім ата-аналар комитеті. Ата-аналар комитетін біз кез келген адам сайламаймыз, иә? Ол ата-аналар комитеті апасы барлық жағынан тиянақты, ұқыпты болғаннан кейін, өз ісіне жауап бере алатын болғаннан кейін ата-аналар комитеті ретінде барлығымыз сайлағанбыз. Жақсы. Балаға өте жақсы қарайды, өзі апарады, өзі әкеледі мектепке. Білмеймін, Патима апаның, апайдың андай бір жаман несін көрген емеспін. 2006-та көшіп келгем, содан бері танимын мен Патима апайды. Баланы асырағалы білемін. Менің немерелеріммен жасты. Күйеу бардан ары киіндіреді баласын. Аузынан іштеңке, өз баласынан іштеңкені аямайды. Привкіден қалдырмайды. Балансаға уақытылы апарады. Жаманшылығын көрген жоқпыз. Жақсы. Сабаққа да барады. Осы деген елмен қатар жаңа мұсылман қылды. Жаңа туған күн дейді ма, туған күн сіпіреді, Аллаға балдарын бәрін шақырып. Білмеймін, апасына айтқан, апасы Ербол дейді ма, апасы соны сіпіреді ғой. Қалған ештеңкесі не еді? Кемшілігін елден көрген емеспіз. Ерболдың анасын танитындықтан сіз оның әкесінің де кім екенін білетін боларсыз? Жоқ, әкесін білмеймін. Биологиялық анасы айтпай ма? Жоқ, оны ойша айтқан емес. Айтқан емес, е? Айтқан емес. Ал ертең ол келіп, біліп, мынау менің балам, қайтары балам деу депті мүмкін ғой. Мүмкін ба, Заңгер мырза? Енді бұл жерде қарама-қайшылықтарды қарап қатты сондай бір қарама-қайшылықтар көріп отырған жоқпын. Бірақ енді жаңағы сұрағыңызға келетін болсақ, бұның әкесі енді қазіргі жақта 6-7 жылдан асты, ол әкесі мүлдем оны білмеуі де мүмкін. Білген күннің өзінде ол жаңағы осы уақытқа дейінгі аралықта қайда жүрді. Осы мәселені де біз заң талаптары бойынша қарастырамыз. Бұл жерде бірінші кезекте көрдіңіз бе? Шешесінің өзі жаңағы басқа жаңағы бір жетім балалардың үйіне апармай, өзінің жаңағы таныс болғаннан кейін сол жерге апарып қалдырып отыр. Енді мына жаңа сюжеттен қарап отырсақ, ол кісі мүлдем жаңағы ол баланы қайтып алуға және де өзіне жаңағы өзімен бірге алып кетуге ешқандай жаңағы несін көрсетіп отқан жоқ. Сондықтан ол толығымен жаңағы беріп отыр да бұл кісі. Сондықтан бұл жерде енді әкесі пайда болған күннің өзінде бұл енді барлығы сот арқылы шешіледі. Сондықтан бұл жерде тек қана заң талаптарымен емес, бұл жаңағы осы уақытқа дейінгі аралықтың бәрін қарастырады. Сондықтан бірінші кезекте бұл бала 10 жасқа дейінгі анасымен болу керек. Сондықтан бұл анасының өзінің шешімі болып отыр да. Сондықтан бұл әкесі ешқандай қазіргі кезде талап арыз қоя алмайды. Егер ойлаймын да, бұрынғы заман болса, біреу өзінің, мейлі кез келген азамат өзінің ұлы бар екенін білетін болса, ол оны алуға міндетті түрде ұмтылады ғой. Ал қазіргі заманда мыңнан бір ер адам білсе, бар екен, мың адам білетін болса, ер азамат. Солар біреуі ғана әй қызығып танысылатын шығар, басқалары бар ма, жоқ па, қайда қалды, ол жағына мән де бермейді. Сондықтан мен жай ғана сұрақ қойып жатқаным, шын мәнінде бұның болу мүмкіндігі ол өте-өте аз. Енді өте аз, бірақ та бұл енді шыны керек, ол ер-азаматтар ерлікке жатпайды. Бұл енді жаңағы айтады ғой қазақ, өзіңнің мойныңмен, басыңмен істе мойныңмен көтер дейді ма? Сондықтан осы мәселені сол кезде шешу керек. Енді біліп тұрып қашып кетіп отыр ғой енді ол адам. Сондықтан үмітін үзген адам ғой. Ондай қорқыныштың қажеті жоқ шығар. Ондай Фатима апайға да, ұлдарға да өйтіп қорқудың қажеті жоқ шығар. Енді негізгі жұмыстар бітті, нотариусқа бару керек болды, құжаттар жиналды, ресми бекіту керек болды. Соны нотариусқа ат басын тіреді біздің редакторлар. Ол кісілер не қылды екен, бекітіп берді ма, жоқ па? Сюжет көреміз.
Бұл кісі туылған күннен бастап бала Бейсенова Фатима мына кісінің асырауында бағуында болып жатыр ғой. Енді бұл кісінің енді асырап ары қарай қамқоршылығын алуына сіз келісім беруге келіп отырсыз ғой өзіңіз. Енді сіздің құжатыңызды рәсімдейміз. Фатима әпкенің асырауына беруге өз еркіңізбен келіп отырсыз. Құжаттарың бәрі дұрыс. Сіздердің жеке бастарыңызды анықтадық. База бойынша енді бір қарай рәсімдейік. Ежелгі фамилияңызды, атыңыз жазасында үшінсіні қол болсаңыз, әкеңізді жүрді. Сіздің қамқоршылыққа берген келісімі кәмелетке жасы толмаған баланы сіздің қамқоршылығыңызға берген деп тұрамын. Ал сіздің құжатыңыз жақсы, сау болыңыздар. Осы құжатыңыз рәсімделіп бітті. Енді бүкіл нотариалдық құжаттар бекітілді. Қамқоршысы болып Фатима апай тағайындалды. Енді өзінің тегіне жаздыра ала ма баланы? Енді бұл жерде негізі бұл мәселелердің бәрі мына азаматтық заң талаптары бойынша іске асырылады. Сондықтан бұл мына біздің азаматтық кодексте өзі нақты жазылған, яғни қамқоршылықтың, қорғаншылықтың міндеттері мен құқықтары. Енді жаңа айтып отыр ғой, бұл жерде сіздерге қазіргі комиссия әлі мүшелері құрылып жатыр. Олар әлі тексеріске шыққан жоқ, дұрыс па? Сондықтан олар өздері талаптар бойынша өзінің заң талаптары бар. Яғни балағыны қорғаншылыққа алу жағдайда ол кәмелеттікке толмаған балаларға қорғаншылық, кәмелеттіктен асқаннан кейін қамқоршылық деген тағайындалады. Сондықтан сіздер қазір кәмелетке толғанша қорғаншы боласыздар. Содан кейін ары қарайғы мәселені уақыттың өзі көрсетеді. Егер де мысалы жаңағы сіздердің жағдайларыңыз заң талаптарға сәйкес келмеген жағдайда мүмкін комиссия жаңағы қарсылық білдіруі мүмкін. Ол қандай жағдайда? Мысалы баланы сіздер жаңа жұмыс негізі заң талаптары бойынша қамқоршылыққа алған адам ол жұмыспен қамтамасыз етілген болу керек. Содан кейін сол баланың тұрғылықты жері барлығы өзі сәйкес болу керек, яғни өзінің жаңағы қандай мысалы баспана жағдайы мәселесімен қамтылған ба, қамтылмаған ба ол адам. Осы мәселені де қарайды. Сондықтан осы жағдайларыңызды сіздер енді дұрыстап алсаңыздар, содан ары қарай сіздер өздеріңізге біршама қамқоршылық қаладан да біршама құжат жинау керек. Қандай құжаттар? Біз соған назар аударайықшы. Тағы да бір сюжет. Жеке куәлігіңізді берсеңіз. Қай жерге сізге? Привет, наверное, вот так. Давай, сейчас салон. Сізге қазір мен амбулаторный картаңызға жазып берем. Астынан 6-шы кабинеттен ВКК деген бар. Сорадан аласыз анықтаманы. Отыр. Апай, психиатриялық, наркологиялық анықтаманың қорытындысы қалай? Дәрігерлер не дейді? Ешқандай кедергі жоқ, бәрі жақсы, ешқандай учетта тұрмай. Наркологический де, психический де. Одан кейін ФТЭК-тің де қорытындысы оң нәтиже берді? Қорытындысы, оң нәтиже берді. Жақсы. Барлық денсаулыққа байланысты барлық құжаттар дұрыс болып шықты, бірақ жаңа заңгер өте дұрыс айтып кетті, бір нәрсе кедергі келтіруі мүмкін, өйткені оғысының нақты жұмысы жоқ болатындығы, мамандығы жоқ екен. Біз сол жұмыспен қамту орталығына Фатима апайды апардық, мүмкін қандай да бір мүмкіндік болатын шығар, мүмкін тез курстан өтіп алатын шығар деген оймен оғысылар қандай кеңес берді екен. Тағы да экранға зер салыңыздар. Жұмыссыз мысалы жұмыс орны қанқа орнына жұмыс қандай деп жұмысқа салам ба, оқып жаңа нелерге нағыла ма, соны білейінші деп көрем бірақ сізді. Бұл қысқа мерзімді кәсіпті оқыту бойынша 47 мамандық бойынша біз оқытамыз.
Сондықтан келіп, жаңағы кеңес алуымызға болады. Бізде арнайы мамандар бар. Осы бағытпен айналысатын сізге толық мағлұмат береді. Ары қарай біз сіздерді сүйемелдейміз. Аспаз мамандығын оқитын болды ма? Иә, сол өзі бұрын оқыған ғой қыз кезінде, соны қазіргі заманға сай несімен ары қарай жалғастырамын деп сөйледі. Сол жерде 3 ай аспаз аспаз болып оқылатын болды, дипломын алатын болды, қосымша шәкіртақы да беретін болды. Яғни ол жағынан Құдай бұйыртса ешқандай қиындық болмайды. Бұл кісінің жасы 50-ге келсе де сол баланы асырап алу үшін, баласы қасында болу үшін кез келген талаптарға сай дүниелерді атқаруға даяр. Баяғыда жасап тастауға болатын еді, бірақ реті осылай келді. Сенің әкең, анаңның күйеуі қайда? Бұл кісілер ажырасып кеткен бе? Бұл кісілер мен кішкентай 6 айлық кезінде ажырасып кеткен. Әкеміз біз тастап кеткен. Шымкентте екінші жанұясымен, семьясымен бірге тұрады. 6 айлық кезінде кеткен бе? Иә, мен 6 айлық кезінде ажырасып кеткен. Ол кісілер заңда ажыраспапты ғой? Заңда ажыраспаған, бірақ білмеймін, екінші әйелмен қалай заңға тұрғанын әлі өзім түсінемін. Міне осындай қиын сұрақ. Бұл ертең баланы асырап алған кезде ол кісінің де рұқсаты керек, ол кісінің ескереді. Тағы бір кедергі шықты. Заң бойынша бұл толық отбасы болу керек. Негізі баланы асырап алатын отбасының бірден бір талабының бірі ол толық отбасы болу керек. Яғни оның жаңағы асыраушысы болу керек, және де жаңағы асырап алатын жаңа әйел адам болатын болса, ол да өзінің қамтамасыз етілген болу керек. Жекелеген кедергі болу керек. Жекелеген адамдар да асырай алады ғой, бірақ. Жекелеген адамдар да асырай алады. Бірақ егер ол кісі жаңағы айтып отыр ғой, менің шамам жететін асырап алатындай жағдайларын жаңағыдай көрсету керек заң талаптарына сәйкес. Енді тағы бір менің бір сұрағым, жаңағы алдыңғы сұраққа байланысты. Сіз баланың туу туралы куәлігінде әкесінің атары бірдеңесі көрсетілген бе, әлде шешесінің аты ғана ма көрсетілген? Жоқ, шешесінің аты мен фамилиясы. Шешесінің атында, шешесінің фамилиясында. Енді бұл жерде қорқыныш жоқ. Заң бойынша ол жерде ешқандай, жаңа айтады ғой, мына жаңағы дәлелдейтін ешқандай құжат бойынша ештеңесі жоқ. Енді ең единственный жаңағы экспертиза арқылы ғана, өздерінің ДНК арқылы ғана дәлелдеуге болады. Сол арқылы ғана, енді оған мен өзім ойым да сенімдімін де, оған енді ешкімге ондай тапсырмайды да. Оның өзі үлкен қаражат тұрады, үлкен ақша тұрады. Сондықтан ол жағынан қорықпауыңыздарға толық сенімімен жүре беріңіздер болады. Екінші мәселе, жаңағы қамқоршы болсаңыздар аманшылық болып, содан кейін ары қарайғы мәселе. Қамқоршы бір отбасында бірге тұру керек. Сондықтан сол баланың, бұл бала өте, жаңа айтып отырмын ғой, қадағалауда боласыздар сіздер. Ертең барлық мына органдардың қадағалауында боласыздар. Ол бала кәмелеттік жасқа толғанға дейін сіздер жауапты боласыздар. Енді тағы да бір мәселе, бала 10 жасқа келгеннен кейін баланың өзінің пікірін кез келген уақытта ескереді. Сотта болсын, басқа жақта болсын. Сондықтан енді 4 жасқа келген бала, Алла қаласа, 4 жылдан кейін ол оңға келеді, ол өзінің де. Сондықтан шешесіне де, әкесіне де, басқа жаққа да ол бала бармайды. Сондықтан қорықпай өмір сүре берсеңіздер. Фатима апай күйеуінен ажырасқанына 20 жылдан асып кеткен бе? 20. Мен өзім қазір 28-демін, 20 жылдан асып жоқ, 29. 27 жылдай болған, заңды түрде ажыраспаған. Сондықтан бұл баланы асырап алуда ол кісінің де құжаттары керек болғандықтан кедергі болғандықтан бұл кісі сотқа барып кеңес сұрады. Тіпті сол ажырасуға арыз да берді ау деймін. Судьяның пікірін естейік. Тараптар әртүрлі ауданда тұратын болса, қазіргі жағдайда жоғарғы соттың ресми сайтында сот кабинеті бар. Сол кабинет арқылы талап арыз беруге болады. Электронды цифрлы қолтаңбасы болса, кез келген адам талап арыз беріп, сол талап арызының қабылданғаны, тағайындалғаны, оның жүрісі қадағалап отырылады. Сонымен қатар заңда көзделген Қазақстан Республикасының азаматтық процесс кодексінде егер тарап сот отырысына белгілі дәлел себептермен қатыса алмайтын болса, ол өзі өзінің қатысуынсыз қарауды сұрануы мүмкін. Дәлел себептерін көрсетіп арыз жазса, іс жаңағы екі тараптың біреуінің қатысуынсыз қаралуы да мүмкін. Мысалға сіздер айтқан жағдайда егер талап қоюшы басқа облысқа, басқа сотқа, сот отырысына бара алмайтын болса, сол сот кабинеті арқылы арыз беріп, істі өзінің қатысуынсыз қарап, сот шешімінің көшірмесін өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша поштамен салуды сұранса болады. Яғни бұл мәселені де сырттай шешуге болады.
Қалған әңгімені Фатима апайдың өз аузынан естейік. Кеңіз. Көңіліңіз кішкене болса да жайланды ма? Жайланды, сонда да бай. Сонда да біраз... Есі болса, сонда да не болып тұр. Үрей болып тұр ма? Болып тұр. Неге енді болды жайланыңыз? Негізгі нәрселер жайланды, енді алып алмайды. Балалар үйіне жібермейді сіздің негізгі қорқынышыңыз. Енді ол негізсіз. Тек енді кейбір шарттар бар орындалатын. Ол енді орындалатын болды, анасы берді. Батырдың атын кім қойды Ербол деп? Өзім. Өзіңіз қойдыңыз ба? 23 күндігінен 23 күн болып еді сол кезде? Әкеп тастағанда? 23 күн толғанда. Кәдімгідей қазақтың несіне сай, шілдеханасында өзім өткіздім, бесік саларында өзім өткіздім, тұсаукесерінде, қырқынан да шығарды, сүндетке де отырғыздым. Айтық бейінде асырап алдым дегенге аузым бармайды. Өзіңіздің балаңыз? Өзіңіздің балаңыз, бірақ биологиялық анасы бар. Бар. Келіп тұрады екен ғой үйге? Келіп тұрады. Қызғанбайсыз ба? Болады, қызғанбайсыз. Бола ма? Бірақ ол бетім нағып атқаны, нағымағаннан кейін шілейін не де жоқ. Ол онша емірленіп тұрған жоқ па? Бала бекен деп бүйтіп ондай сезім жоқ та өзінде ол. Бала білмейді ғой өзі? Білмейді әлі. Ал ерке ертең естиді ғой кейін? Естиді. Мен де жасымен кішкене толқынды жастарынан өткеннен кейін ашып, шешесі қандай жағдайда оны тастап кеткенін айтып түсіндім, тілім жеткенше. Сол кезде айтамын дейсіз ба? Айтамын. Лашан айтамын. Күйеуіңізбен бірге тұрмағаныңызға бір 27-28 жыл болды ма? Болды. Қанша жыл тұрып едіңіздер? 88 жыл тұрмысқа шықтым мен. Содан 92-ге дейін келіп кетіп жүрді. Өйткені ол себеп болғаны бізде мына қызын өзімен зорға көтергем. Одан кейін бала көтере алмайтын болдым. Біраз жерге бардық. Сонымен енемнің несіменен екеуміз екі жаққа кеттік. Ұрпақ керек деді ғой. Ұрпақ керек деп ажырастыңыздар, иә? Ажырасты, иә. Бір қыздан кейін оған ұрпақ керек болатын ол үшін. Неге енді құжатпен? Сол бір бірнағанымызда, бір барғанымызда 3 айға қалды. Кейінгі бір шақыртқанда 6 ай деді, кейінгісіне 9 ай деді сонымен. Сонымен әлі созылып кетті. Заңды некеде тұрсыздар. Бірақ ажырастырып береміз деді ғой қазір. Ажырастырып береміз деді. Қамқоршылық кеңесі қазір комиссия қарайды деді. Оқуға бардыңыз. Бар. Аспаз болатын болдыңыз ба? Со, бұрынғы өзімнің мамандығым сол ғой, 4-ші резерв. Енді соны жаңартып осы заманнан. Жаңартып оқисыз. Шәкіртақы төлейміз деді ма? Төлейміз деді. Төлейміз деді. Меніңше осы жұмыс дұрыстау болады ау деймін. Өйткені бекер жүрмей. Өздеріңіз жаңа таста тұрасыздар ма? Аха, жаңа таста тұрамын. Жұмыс табыла ма бір кафе, рестораннан? Табылады. Табылады ғой, жұмыс істеймін деген адамға. Жұмыс істеймін деген адам. Бұлар саған да оқып алу керек қой. Дипломың бар ма сенде? Жоқ. Дипломың жоқ болса оқып алу керек. Мемлекет тегін оқытады. 47 түрлі мамандық кәсіпке үйретеді. Шәкіртақы береді. Екеуіңіз екі жақтап бағасыздар енді, солай ғой. Солай. Мектепке барып жүр. Барып жүр. Мұғалім бір айтып қалды сөзінде, мінезі сәл ауырлау деп. Ауырлау ма? Ауырлау болғанда мен жоқ жерде оның мінезі өзгеше. Мен бар жерде басқаша. Еркелейді сіз бар жерде? Еркелейді. Адам басын тыңдай алмайды, еркелейді. Мен жоқ жерде уже айтады ғой, сіз жоқ болсаңыз балаңыздан тәртіпті адам жоқ деп. Мен болсам бұдан бұзық адам жоқ. Бұған дейін қорқып өмір сүрдіңіз, алып кете ме, балалар үйіне тапсырыс жібере ме деп. Енді 6 айға толғаннан бастап сондай сыбыстар шыға бастады жұңақтан, ойбай әрнеге. Неге сонда нақты қарекет жасап, жаңа тиісті орындарға барып, сұрап, не реттемедіңіз? Неге жүрдіңіз осыған дейін созып? Созып жүрген жаңа барайын десем, бұның шешесінің өзінің жеке құжаты болмады да, 4 жасқа келгенде, метіркесін 4 жасқа келгенде алдық баланың. Құжатын, иә? Аха, құжатын. Қазір анасының атында. Анасының атында. Оны мектепке барғанда дұрыстап аласыздар ма? Қамқоршылыққа? Иә, бірінші класқа барған соң реттейміз ғой, карналогоға барып жүр ғой. Енді қазір қашан үлгереді, қашан жасай алады? Негізі бұның фамилиясын ата тегін ауыстыру, ол заң талаптар бойынша бала жаңағы
кәмелеттік жасқа толған кезде паспорт жаңа 16-ға толғанда документ алады ғой, сол кезде ғана фамилиясы ауыстырылады негізі заң бойынша. Ал енді сіздердегі басты жаңағы құжат ол жаңағы анасының өзінің келісімімен беріліп отырған қамқоршылық туралы нотариалдық куәландырған. Сонымен сіздер қазір тегін қазір ауыстырмайды ғой. Тегін ауыстырмайды. Қазір ауыстырмайды. Міне түсінікті. Құжат алған кезде ғана сіздер ауыстырасыздар. Яғни солай болып тұра береді. Ол мектепте есім білген кезде қазір сұрайды міндетті түрде. Неге былай? Менің анам сізсіз ғой. Мына жерде неге былай деп жазылып тұр деп ол міндетті түрде сұрайды. Баланы асырап алған жағдайда ғана аудара аласыздар. Тегін атын ол үшін сіздер қамқоршылыққа алып жатсыздар. Міне қамқоршылық алғаннан кейін бір жыл көлемінде баланы асырап алу үшін сотқа беруіңіз керек. Сотқа берген кезде де ол жерде қажетті құжаттарыңызды тапсырасыздар. Сол соттың шешімімен бала сіздікі деп табылған жағдайда баланың атын тегін 6 ай уақытында ауыстыра аласыздар. Ол жаңа асырап алу деп отыр ғой, сізге түсініксіз болып отыр ғой деймін. Мысалы жетім балалар жетімдер үйінен асырап алады ғой. Ол жерде әкесі де жоқ, шешесі де жоқ, ештеңесі деп жазылмай жатады ғой. Сондай жағдай, ол кезде қандай жағдайда? Оның әкесін де, шешесін де әкелік құқығынан, шешелік құқығынан айырып тастайды сот арқылы. Сондай жағдайда оның тегін толық ауыстыруға мүмкіндік бар. Ал енді қазір мына жағдайда әке шешесінің жаңағы шешелік аналық құқығынан айырған жоқ қой сот арқылы. Егер сот арқылы айырылатын болса, сол кезде ғана сіз толық тегін өз атыңызға аударып алуға мүмкіндік бар. Яғни мына құжаттар қамқоршылық тағайындалғаннан кейін сізге бір жылдан кейін сіз сотқа талап арыз беру арқылы соны түгел жасап алсаңыз болады. Сол кезде кәмелеттік жасты күтпей-ақ құжаты түгел реттеледі. Бірақ ол үшін қорықпай қарап отырмай тиісті мекемелерге барып заңды түрде бәрін реттестіріп алу керек. Бұл жерде жаңағы заңгер айтып кеткен жағдай туған биологиялық анасы сізге сіз ол анасына шектеу қойғызып немесе құқығынан айыратын жағдайда сотқа арыз бересіз ғой. Сол кезде анасы құқығынан айыруға қарсы болуы мүмкін. Себебі өйткені ол құқығынан айырылса, аналық құқығынан, енді қазір айтып отырсыздар ғой, ол күйеуге шықты деп. Ол күйеуге шыққанда тағы да балалар болады ғой. Ол балаларға да бұл таратылады ары қарай. Оларды да құқығынан айыру шектеулі қойылады. Сондықтан анасы сізге келісім бермеуі мүмкін осы жағдай. Оны да ескеру керек. Ол иә, құқығынан айыру үшін де өзінің основание дейді ғой, себептер болу керек қой. Ол құқығынан айырылса шын мәнінде сондықтан мүмкін ушығып кетуі де мүмкін жаңағындайшы. Ол неге сен мен құқығымнан айырып жатсың деп сотқа неғып беріп жатсың. Енді түсінбеушіліктер көп қой қазір, көп адамдар дұрыс түсінбеуі де мүмкін. Сондықтан кішкене оланша жаңағы баланы қамқоршы ретінде жүріп содан кейін уақыт өте өз атын тегін өзі ақ ауыстырып алады. Ол сұрайды баладан қандай текті деп, қандай тегін деп. 16 жасқа паспорт алады удостоверение сол кезде ауыстырып ала саласыздар. Мына кісінің айтқаны тиімділігі отыр ғой, аналық құқығын айыры мына ауызың қажеті жоқ деп отыр. Бір қызы бар қазір ол кісінің. 6-ға толған бала ертең 10-ға да толады. 10-ға толғаннан кейін ол өзінің пікірін тыңдайды сот болсын қандай болсын. Сосын ар жағында 16-ға толғанда бала өзін тегін ауыстырады. Болды, мәселе шешіліп тұр. Сізден де қиын жағдайлар болып жатыр, өзіміз көріп жүрміз ғой. Мына заң саласында жүргеннен кейін әкесі мен шешесі бір бірімен жұлысып соттасып баланы екі жаққа тартып жұлқылап жатқан кездер болады. Немесе шешелері жаңа сотқа беріп балаға қарсылық білдіріп жатқан кездер болады. Оның қасында сіздікі айналайын, бәрі жақсы ғой. Өзі келісім беріп отыр, заңды түрде жаңағы нотариалды куәландырып отыр да, құжаттың бәрі сіз жақта, заңның бәрі сіз жақта. Сондықтан қорықпаңыз, тек қана баланың жағдайын жасауға жұмсасаңыз болды. Әмина Құрманғалиева апайымыз келіп отыр. Апай, бұл жерде көрдіңіз ба, бір емес бірнеше фактор тұр. Әттең осы заң деген бар ғой. Осындай кезде біреудің тағдыры талқыға түскен кезде мынандай заң, осыдан бұрын 6 жыл бұрын сол бала ессіз қалғанда сол заңдар қайда қалды? Мен осы жерден екі қазақ әйелінің, тек қазақ әйеліне тән кереметтей жан пидалық, адамгершілік, имандық бір тұлғасын көріп отырмын. Мүмкін қазақтан басқа елде мындай аналар жоқ. Мысалы Фатима, иә, өзінің 6 айлығында қалған қызында өзі қаранардай сүйреп бағып шықты. Арада пәленбай жыл өткеннен кейін тағы да шырылдаған жас баланы қойшы өзім бір жетім дәрен бақтым демей қорықпай бауырына салды. Қыз ақылды,
қыз баласын туалетке лақтырған жоқ, қыз баласын болмаса жаңа қоқысқа тастаған жоқ, өзі білетін адамгершілігі бар, иманы бар деген өзі танып жүрген әйелге әкеп өз қолымен берді. Ал ол кісі оны сонда, енді жаңа мен тыңдап отырсам, иә бұл кісі қамқоршы болады екен, жай ғана қамқоршы, анау тұмсығынан сыпырып, шаранасын сыпырып, оның бауырына басып, барлық мейірімін арнаған әйел, оны баққан әйел, маған осы жер өте жанға батады. Бірақ заң айланып келгенде, енді сіз тек қана әттең анасы деп қояр ма еді сол документке, анасы деп жазылар ма еді? Нағыз міне Құдайдың алдында да, иманның алдында да, жаратушының алдында да нағыз анасы осы. Жаратушы бірдеңені біліп сол баланы осы кісінің бауырына әкеп беріп отыр. Сондықтан да осындай мейірімді, қамқор қазақ әйелі ол, сіз қорықпаңыз, сізді бүкіл ауылыңыз, бүкіл қазақ мақтан етуге болады. Сосын жаңа сіз балаға айтам ғой дедіңіз, айтпаңыз. Ол бала күндердің күнінде өзі естиді, сізден оны менің балам емессің дегенде естіп ауыр болады ғой. Өзі естіп сізден сұрайды бір күні, сол кезде ғана айтыңыз. Ал енді жаңа материалдық жағдай деп жатыр, е, жұмыс істемесеңіз. Жұмыс істемесе де баланы өсіруге, баланы бауырына басуға бірақ нәрсе, ең қажетті нәрсе ол аналық мейірім. Ол сізде бар, қалғаны түкте емес. Мына қызды осындай әдемі қылып өсіріп шықтыңыз, оны да өсіресіз. Енді осы тек қана осы кісіге, осы баланы заңды қып бауырына басса, осының барлығының себебі еркектерде жатыр деп ойлаймын мен. Негізі еркек қуатты болмай, әйел ұятты болмайды. Тек әйелді кінәлау бекер. Жаңағы келуге беті жоқ, ол қалай келеді? Жаңа қыздың әкесі бір, мүмкін заң бойынша ол әдейі істейін деп ерегесіп келмесе, ол кебенді баланы сізден талап ете алмайды. Сіз түк қорықпаңыз. Осы баланы Құдай қаласа, сізге қамқоршы болып, сіз қалай бақсаңыз, ол да сізді болашақты солай бағады деп мен сенемін. Қорықпаңыз. Жаңа осы хабар басталмас бұрын Фатима апай мен Ерболмен бір бөлмеде тоқайласып қалдық. Мен сонда бірден сездім, Ербол туралы болатын тақырыптың. Бала сондай еркін, ерке, бетінен қақпаған, сондай бір еркін жетіліп келе жатқан бала екен. Бүкіл жүріс тұрысынан, мінезінен, киім киісі бәрі таза, әдемі киінген. Фатима апайдың мына ісі біздің жесірін қаңғытпаған, жетімін жылатпаған кешегі дархан даламыздың керемет көрінісі бұл. Ал енді біз кейде жетімдер үйі көбейіп кетті, жетім балалар көбейіп кетті деп жатамыз. Жетімдер үйінде бәрі бар, ойыншықта үйіліп жатыр. Керемет әдіскерлер отыр, баланы дамытатын, сана сезімін, ақыл ойын, білімін бәрімен шұғылданатын керемет мамандар отыр ол жерде. Бірақ бір нәрсе ғана жоқ, мейірім жоқ, махаббат. Осы мейірім мен махаббатты бала менімше тек қана отбасында ғана сезініп өседі. Енді алам деп тұрған адамның қолын қақпай, осыншама заңды қатайтпай, күшейтпей, бірінен кейін бір тармағын шығарып кедергі болмай-ақ, баған деп отырған адамға басы бүтін беріп, баланың алаңсыз жетілуіне жағдай жасалу керек. Ол біздің заңда қаралу керек менімше. Ана жаңағы мысалға обал ғой, өзінің биологиялық анасына да аналық құқынан айырылып жатса не үшін? Ол не үшін кінәлі? Баланы өмірге әкелген үшін ба? Сондай жақсы адамдардың қолына берген үшін ба? Ол неге кінәлі болу керек? Осындай жағдайларды меніңше қиындатудың қажеті жоқ сияқты. Одан кейін жаңағы енді апай айтып жатыр, ол әйел не ғып жүр ол үйде, ол ат құйрығын кесіп кету керек, баланың көзіне көрінбеу керек деген сияқты. Меніңше бала белгілі бір жасқа жеткеннен кейін апай айтып отырғандай ол білу керек шындықты. Шындықты біліп жағдайдың қалай болған, неге бұлай болған ең жақын адамның аузынан естіген дұрыс деп ойлаймын. Ойнап жүріп басқа бір адамның аузынан сен асырандысың, тастандысың деп дегенді естігеннен гөрі өз аузымен шындық айтылған жөн. Баланың олағы рас, қарны тоқ, киімі бүтін, бәрі жақсы. Бірақ бала ертең шындықты білгенде оның бәрі түк болмай қалады, далада қалады да, ол өзінің алданғанына, оны үлкендердің алдағанына
өтірік айтқанына сол үшін жаны жараланады оның ертеңгі күні. Сондай жағдай болмас үшін жаңағы психологтарды айтады ғой, ол деген керемет ана баланың санасына елеулі нұқсан тигізет жаңағыдай өтірік алдау баланы. Сондықтан да меніңше баланы, бала осы бір жасөспірім шаққа аяқ басқан шағында ма, жоқ одан өткеннен кейін ба, қалай болғанда да біліп айтылуы тиіс. Ал енді Фатима байлардың жасап отырғаны өте үлкен ерлік. Мынандай жағдайда, мынандай қоғамда еш нәрсеге қарамастан бала деген шынымен де толыққанды отбасында өмір сүру керек. Оның апасы болу керек, оның мамасы болу керек, оның басқа да туысқандары болу керек. Осының бәрі сезініп өскенде ғана бала адам ретінде дұрыс қалыптасады деп ойлаймын. Дұрыс. Қарасайдың имамы Ернар Мәжен бауырымыз келіп отыр. Жалпы қазақ халқы өте мейірбан, кеңпейіл халықпыз ғой. Адам баласына мейірімділік таныту, оған жақсы қарау дінімізде өте бағалы, өте сауапты іс. Пайғамбарымыз саусамның хадисі бар. Ертең сіздер менімен жәннатта мынадай көрші болғыларыңыз келсе дейді. Яғни сұқ саусағы мен ортаңғы саусағын көрсетеді. Ортада ештеңке жоқ. Енді бұндай адамдар жетімдерге жақсылап қараған, оны баққан, өсірген, жетістірген адам дейді. Және бір хадисін айтады, жетімнің басынан сипаған кісі, жетімнің басында қанша тал шас болса, соншалықты сауапқа ие болады дейді. Құры сипаған кісі. Сондықтан да оған қарау, бағу, өсіру, жеткізу, тәрбиелеу, бұл баға жетпес. Сауап баға жетпес, бұл үлкен игілік іс. Сондықтан да өкінішке орай енді осындай алдымызда бір мәселе тұр. Сол мәселеге сіздер бір шешім болып, бір мейірбандылықпен, мейірімділікпен, адамгершілікпен осындай бір іс-әрекетке кіріскендеріңіз үшін Алла Тағала сіздерге разы болсын. Алла Тағала разы болсын. Өйткені пайғамбарымыз хадисі бар. Сендер жер бетіндегілерге мейірімді болмасаңдар, көктегілер сендерге мейірімді болмайды дейді. Және бір хадисінде мейірімділік танытпаған кісіге мейірімділік танытылмайды дейді. Сондықтан да мейірімді адамға, жанашыр адамға әрқашанда Алланың мейірімі, нұры, сауабы жақсылығы әрқашанда толып тұрады. Және Алла Тағала ол кісілердің жолын да ашады. Рахмет. Алла разы болсын. Біз әтейлеп Ербол батырды апасына, анасына еріп келген. Бірақ мына әңгімелерді естімес екен деген оймен ол біздің редакторлармен бірге шай ішіп отырды. Енді бұл әңгімелерді айтылып бітті. Біз енді сол Ербол батырдың өзімен әңгімелесейікші бір ауыз сөз. Шақырып алдыртайық. Кел батыр. Қал қалай. Ой, дәу жігіт бол, жүр. Жүр, кел. Апаң қасына барасың ба, анаң қасына барасың ба? Қайсына барасың? Сенің атың Ербол ма? Иә. Шашыңды былай қарашы, күшті екен былай. Былай қарашы. О, не деген не андағы жазу? Жасың нешеде? 6. 6-да. Мектепке барып жүрсің бе? Иә. Кімнің баласысың? Апа. Апасының баласы екен ғой. Әріп танып үйреніп қалдың ба? Санау үйреніп қалдың ба? Тақпақ білесің ба? Ал айтып бер бізге, міне. Ұстап тұрып айтып бер. Ал, кет. Таза киім киемін, тазалықты сүйемін, денем таза болса да түсем тағы мұншаға. Өзі сонда. Өскенде кім боласың? Өскенде кім боласың? Жарай, кім болам дейді өз әдетте? Полиция боламын. Полиция боламын дей ма? Полиция болғың келе ма? Дұрыс. Бізге жақсы тәртіп сақшылары керек. Мына бала бақытты болу үшін өзі көп нәрсе керегі жоқ. Иә? Оған ананың аялы алақаны керек. Сосын мына ыстық құшағы керек. Болды, жетеді. Сонда бала өзінің төрт құбыласы түгел сезінеді. Ал анасыз баланың көңілін еш нәрсе толтыра алмайды. Кейбір балаларға, кейбір адамдарға сол туған ананың туған анамен бірге болуды жазбаса да, аналық махаббатты сезінуді жазған. Иә? Сондықтан қалғанның бәрі орнына келеді. Тек қарап отырмай, қарекет етіп, осы баланы үлкен азамат етіп, өсіріп, қызығын көріңіздер. Келін түсіріп, немере сүйіңіздер. Ал қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар.
көңіліңіз жайланды ма? Жайланды. Енді? Енді сәрекеттерге көшемі барасын. Ішкені басылдау болам, мана кісі айтпақшы. Еш нәрседен қорықпа деді ғой.